Елбасының тапсырмасына сай құқық қорғау және бақылау органдары мемлекет тарапынан бөлінген миллиардтаған қаржының мақсатты жұмсалуын тексеруге үлкен мән беріп отыр. Ақтөбедегі қаржылық бақылау инспекциясы да бұл іске білек сыбанып кірісіп кетті. Сметалық жобалардың әзірленуі, құрылысы басталған нысандардағы жұмыстың барысы сияқты қаржыға қатысы бар барлық жайттер назарға алынбақшы. Жыл басынан бері инспекция 252 тексеру жүргізіп, бірқатар заң бұзушылықты анықтаған. Мұндай кемшін жайттер әсіресе елді мекендерде баспана салатын, ауыз су мен газ құбырларын жүргізетін мекемелерге тән болып отыр. Олардың көпшілігі құрылыс нысандарын межелеген уақытынан кеш тапсырған, ал 10-нан аса мердігер айыппұл төлеген. Аймақтардың даму бағдарламасы 490-да тұр. Кеше елбасының айтқан сындарының барлығы қамтылып, осы тексеріледі. Келесі жетіден бастап тексереміз.